Павлодарда аялдамада автобус күтіп тұрған екі баланы көлік қағып кеткен. Абырой болғанда 15 жастағы жеткіншектер жеңіл жарақат алды. Ал оқиға орнынан іс суытқан күдіктіні полиция көп ұзамай ұстады. Жалпы елімізде аялдамада адам қағу деректері жиіледі. Сарапшылар көп қалада қоғамдық көлікті күтетін жерде қауіпсіздік талаптары мүлдем сақталмаған. Сондықтан аялдама салған кезде қарапайым ережелерге назар аударған жөн дейді. Қала жұртшылығын шошытқан жол апаты өткен аптада болған. Тал түсте аялдамада автобус күтіп тұрған екі баланы көлік қағып кеткен еді. Бірақ машинаның жылдамдығы қатты болмапты. Сондықтан жеткіншектер жеңіл жарақат алған. Тұрғындардың сөзінше балалар жолға шығып, қоғамдық көліктің бағытын көрмек болған. Жарақат бөліміне 6 және 15 жастағы балалар келіп түсті. Екі бала аса ауыр жарақат алған жоқ. Сол себептен үй жағдайына ем алуға жіберілді. Денелері көгеріп қалған, сынған жерлері жоқ. Олар алдағы уақыт дәрігерлердің жіті бақылауында болады. Өкінішке орай, соңғы жылдары дәл осындай жол апаттары азаймай тұр. Мысал ретінде Алматыдағы қайғылы оқиғаны айтса болады. Онда жоғары жылдамдықпен жүйткіген автобус жол жиегінде тұрған жандарды қағып, соның салдарынан 3 адам көз жұмған болатын, тағы 4 тұрғын түрлі жарақат алған. Сарапшылардың айтуынша, аялдамалар адамдардың қауіпсіздігіне емес, жол қозғалысының тежелмеуіне баса назар аударып салынған. Сондықтан адамдардың жолға шығып кетпеу үшін арнайы қалташаның болғаны дұрыс дейді. Көптеген аялдамаларда андай қалташық, қармашық дейді ғой, сондайлар орналасқан. Ол теорияда, мысалы, автобус сол қалташыққа кіріп, артынан келеткен машинерге кедергі жасамай жүре беруге мүмкіндік қалдыру болып келеді. Алайда нағыз өмірде біз көріп отырмыз, ондай қалташыққа автобус кіргеннен кейін оған шығу қиынырақ болады. Сол себептен көптеген автобустар оған кірмей, жай жолдың бойымен тоқтай береді. Ал сол үшін, мысалы, жолаушылар ол асфальтқа шығып, оны жолдың ортасына дейін жақын тұрады деп айтуға ия болады. Осындай мәселелер ол қауіпсіздікке өкінішке орай зиян әсер етеді. Бұндай болмау үшін, мысалы, қазір Алматы қаласында көптеген осылай аялдамаларды ауыстырып, керісінше анти-қалташық форматында салынып жатыр. Алайда өкінішке орай ондай шешімдер бізде әлі бәр қалаларда емес, және бәр аялдамаларда жасалмаған. Диас Маратұлы Алматыда салынатын аялдамалардың үлгісін өзге өңірдің әкімдеріне көрсету керек деп есептейді. Себебі қала билігі жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуі тиіс. Бекбол Байғазы, Станислав Евгеньев, Информбюро, Павлодар.